Отбасы институты әлеуметтік жобасы аясында 14-ші қыркүйек күні жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығының ұйымдастыруымен Ақсай жастары жастар қоғамдық бірлестігімен бірлесе отырып жас отбасыларға арналған үйлену оңай психологиялық тренингі өткізілді. Шараның мақсаты қазіргі жаңа отбасын құрған жас отбасыларына отбасының құндылығы, отбасындағы кездесетін алғашқы қиындықтарды қалай шеше білу, мәмлеге қалай келу, жалпы отбасын қалай сақтап қалу туралы мәліметтер берілді. Шараға жаңа ғана отбасын құруға ниет білдіруге өтініш білдірген жастар, отбасын құрғандарына енді ғана бір ай, екі ай болған жас отбасылары қатысып отыр. Отбасы құндылығын қалай сақтау керек, ренжіскен уақытта қандай психологиялық өзін-өзі тоқтату барысында жаттығулар, сосын жаңағы отағасы мен отбасының арасында болған кикілжіңді шешу барыстары. Отбасы құндылықтарын арттыру мақсатында оздырылған бұл тренингке 5 отбасы қатысты. Ең жас отбасының отау құрғандарына 20 күн толған. Кездесу барысында түрлі тренингтер ұйымдастырылып, отбасы қарым-қатынасы және түсіністік мәселелері жөнінде көптеген тың ақпараттар берілді. Қызықты ойындар да болды. Үйлену оңай, үй болу қиын тренингі маған өте жақсы әсер етті. Себебі біз сияқты жаңадан құрылған отбасыларға осында тренингтер өткізген өте пайдалы деп ойлаймын. Және де жақын арада осындай тренингтер көп болады деген сенімдемін. Қатысушылармен отбасылық құндылық ағашы жаттығу орындалды. Үлкен ағаштың суреті беріліп, ол отбасылық құндылық ағашы деп аталды. Алдын ала дайындалған отбасылық құндылықтар жазылған қағаздарды ағаштың тамырына, діңіне, бұтақтарына орналастырды. Бұл жерде тамыры ең негізгі отбасылық құндылық болып есептеледі. Ағаштың діңіне орташа құндылықтарды, ал бұтақтарына маңызды, бірақ көп көңіл аудармайтын құндылықтар орналастырылды. Тренинг соңында жас отбасыларға арналған кеңестер мен ұсыныстар айтылып, ұйымдастырушылар тарапынан арнайы сый-сияпаттар табысталды. Анаргүл Көшербаева, Азамат Бабагужев, Қарашығанақ телеарнасы.